Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқын Конституция күнімен құттықтап, бейбіт өмір, игі бастамалар мен бақ береке тіледі. Бұл туралы Ақорданың ресми сайты хабарлады. Ата заң мемлекеттілігіміздің берік іргетасын қалай отырып, ішкі саяси тұрақтылықты қамтамасыз етуге және қоғамды біріктіруге үлес қосты. Сондай-ақ, уақыт сынынан сүрінбей өтіп, тарихи дамуымыздың жалпыұлттық бағдарын айқындады делінген онда. Ата заңымызда жарияланған заң үстемдігі, құқықтар мен босандықтың мүлтіксіз сақталу қағидаттары, әлеуметтік кепілдіктер мен жалпы адамзатқа ортақ жоғары құндылықтар әрбір адамзаттың жанына жақын әрі түсінікті, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ақтөбедегі тұңғыш президент атындағы орталық саябақта мемлекеттік мерекеге арналған шара өтті. Тәуелсіз еліміздің биік белестерді бағындыруына ықпалын тигізіп отырған ата заңға деген құрмет ерекше. Салтанатты шарада сөз алғандар конституцияның ішкі тұрақтылық кепілі екенін баса айтты. Өңірде 90-ға жоқ ұлт пен ұлыстың өкілі тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Қаладағы достық үйінде 19 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Олар қоғамдық шаралардың бел ортасында жүреді. Саябақта балаларға арналған түрлі шаралар ұйымдастырылды. Жеткіншектер асфальтқа заңғары биік ата заң тақырыбында түрлі суреттер салды. Конституцияның мерекесінде көпшіліктің тілегі орта, құнды құжат, халық игілігіне қызмет ете берсін, дейді жиналғандар. Барлық қазақстандықтарды осы ата заң күн мерекесімен құттықтаймын. Барша шын жүректен барлығыңызға осындай тамаша күні денсаулық, отбасыларыңызға аманшылық тілеймін. Осылай ұлымызбен бірге сөре салып, құттықтауға, тойлауға келіп отырмын. Конституция күнімен құттықтаймын. Еліміз тыныш, бейбіт заман болсын деп тілеймін. Бүгін ауа райы тамаша, балаларды алып, мерекелік шараларды тамашалауға шықтық. Балалар сурет салып, ойындарға қатысып, жақсы демалыс өткізіп жатырмыз. Конституция әр қазақстандықтың құқығын қамтамасыз етіп, мемлекеттік биліктің міндеттерін реттеп берді. Петропавлдық Амангелді Нұрсейітов осылай дейді. Көпті көрген қария, ата заң қабылданған жылы. Сіктер дәстүрлі салт дәстүр фестивалін ұйымдастырып, өздерінің ұлттық құндылықтарын паш етті. 1995 жылы конституция қабылданған жылы мен ауыл әкім едім. Сол конституцияны халыққа түсіндіріп, халық түсінді, халықтың құқығын демалуына, дәрі-дәрмек денсаулығына көмек көрсетуіне конституцияны көмек қалды дейді. Оқуға, зарплат алуға, пенсия алуға. Бұрын пенсияны 5-6 ай алмаған адамдар қазірдің өзінде уақытында алып отырамыз. Қарағанды қаласында конституция күні мерекесіне орай 60 жанұя баспаналы болды. Олардың барлығы да ұзақ жыл пәтер кезегін күткен мұқтаж жандар. Бұл күні 1-2 және 3 бөлмелі пәтерлер мүгедек жандарға, соғыс ардагерлеріне, көп балалы отбасыларына және жетім балаларға үлестірілді. Қоныстау иелерінің қуанышында шек жоқ. Жалпы бұл 5 қабатты үй нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған, ал жыл соңына дейін 325 пәтер тапсыру жоспарда. Қосылғанымызға 3 жыл болды. Үйді көп күттік, өте қуаныштымыз. Риза болып жатырмыз, ризалықтан тіпті көтеріліп жердік барлығымыз. Сол алғысымыз шексіз. Конституция күні осы барлықтарына құтты болсын. Әр отбасы осындай елге жете берсін. Ата заң күніне орай Түркістан облысында мектептерге автобус берілді. Бұл көліктер Шалғай елді мекенде тұратын оқушыларды білім ұясына тасымалдау үшін сатып алынған.
Көрікілтін мектеп башыларына салтанатты түрде тапсырған облыс әкімі Жансейіт Түймебаев оларға білім сапасын көтеру жөнінде бірқатар тапсырмалар жүктеді. Атап айтсақ, Күркістан қаласының білім бөліміне қарасты Үшқайық ауылдық округіндегі Сұлтанбек Қожанов мектебінде 120 бала тасымалданады. Сондай-ақ Бабай, Қорған, жалпы орта мектебі мен Түркістан қаласындағы жас туристер станциясына да жаңа автобустың кілті табыс етілді. Зауыттан биыл ғана шығарылған жаңа автобустарды сатып алуға жергілікті бюджеттен 34 миллион теңге қаржы бөлінген. Енді бұл көлік құралдары оқушыларға қызмет етеді. Осы қаладағы балалар туризмін дамытып отырмыз. Балалар экскурсияға шығады, экспедицияларға шығады осы біздің аудандар бойынша. Бұрын бұл экскурсияға бізде жалпы жалдайтын тұғымыз. Қаржы бөлінетін, соған қарай жалдаймыз, немесе спонсорлардың көмегімен шығатын тұғымыз. Ал енді құда қаласа биылдан бастап, біз экскурсияға емін-еркін өз көлігімізмен шығамыз. Алматы облысында Конституция күніне орай 150-ден астам шара ұйымдастырылды. Аудандарда спорт мектептері, балабақша, сауықтыру орталықтары сынды бірқатар жаңа әлеуметтік нысандар ашылып, бәйге, көкпар сияқты дала қызықтары өтіп жатыр. Ал облыс орталығы Талдықорған қаласының тұрғындары жастар саябағындағы ел тірегі, ел бақыты, ата заң атты мерекелік шараны тамашалауға жиналды. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Конституция күні Жетісу төрі Талдықорғанда да кең көлемде тойланып жатыр. Қала тұрғындары таңмен жастар саябағына жиналды. Спортқа бейімі бар азаматтар дойбы, қол күрес, кіртасын көтеру бойынша бір-бірімен күш сынасса, жас балуандар боз кілемде белдесіп, өз өнерлерін көпшілікке паш етті. Сондай-ақ жастар саябағында жергілікті өнер ұжымдарының қатысуымен мерекелік концерт өтті. Бұл ұлы мереке егемен қазағымыз, Қазақстан егемендік алғаннан кейін өзіміздің ата заңымызды қабылдап, осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Ата заңымыз арқылы дүние жүзінде танымал болды Қазақстан. Ата заңымыз еліміздегі барша халықты олардың тіліне, дініне, салт дәстүріне, әйтпесе ұлтына қарамастан тең құқық беріп отырған барлық заңдарымыздың бастауы. Осы елдігіміздің айғағы, сондықтан да бүгінгі мереке бүкіл халыққа ортақ. Әлемдік деңгейдегі талай-талай байрақты бәсекелерде топ жарған ауыр атлеттеріміз Конституция күнін биыл Талдықорғанда қарсы алуда. Өйткені жастар спорт сарайында ауыр атлетикадан ел біріншілігі өтіп жатыр. Барша қазақстандықтарды Конституция күнімен құттықтаймын. Бұл біз үшін өте үлкен мереке. Еліміз өсіп өркендеп гүлдене берсін. Үлкен жеңістердің бәрі ел ішінде өтетін осындай жарыстардан басталады. Қазақстанның көк туын көкте желбіретуге мен қашанда әзірмін. Мереке құтты болсын, деді саңлақ спортшы. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, хабар 24. Қазақстанның халықаралық аренадағы жетістіктері ел конституциясында баяндалған бейбіт сыртқы саясат қағидаларының жемісі. Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы Малайзияның тұрақты өкілі Шахрул Икрам өз құттықтауында осылай деді. Саясаткердің айтуынша, Қазақстанның бірнеше бастамасы Біріккен ұлттар ұйымының ресми құжатына айналды. Ал елдің Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тең құқылы мүшесі атануы мемлекеттің жарқын жетістігінің дәлелі, дейді Шахрул Икрам. Қазақстан халықаралық ұйымның белсенді мүшесі екенін барлығымыз білеміз. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде маңызды рөл атқаратын мемлекет. Астанасында керемет қаланы да салдыңыздар. Онда Ислам ынтымақтастық ұйымының саммиті өтті. Бүгінгі мерекемен қазақ елін шын жүректен құттықтаймын. Босындағы лаңкестік әрекет бойынша 6 жылға сотталған Диас Қадырбаев бостандыққа шықты. АқШ иммиграциялық қызметінің өкілі енді оны Қазақстанға депортациялайтынын мәлімдеді. Еске сала кетейік, екі қазақстандық студент Азамат Ажаяқов пен Диас Қадырбаев 2013 жылы Бостондағы марафонда болған жарылыстан кейін қамауға алынған болатын. Тергеуге кедергі жасағаны үшін айыпталып, Қадырбаев 6 жылға, ал Ажаяқов 3,5 жылға сотталған. Былтыр маусым айында Ажаяқов бостандыққа шығып, отанына оралды. Бостондағы лаңкестік шабуылды ағайынды Царнаевтар ұйымдастырған. Жарылыстан 3 адам қаза тауып, 260-тан астамы жарақат алған еді. Үлкені Тамерланды полиция атып өлтірген, ал Жохарға сот өлім жазасын шығарды.
Түркі тілдес мемлекеттердің қоғамдық ұйымдары түркі халықтарының арасындағы байланысты дамытуды ойлайды. Бакуде өткен азамат қоғамды дамыту жөндегі халықаралық конференцияда осы мәселе талқыланды. Жиынға Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Түркия, Өзбекстан және Әзербайжан елдерінен қатысушылар жиналды. Конференция аясында журналистер, жазушылар мен ғалымдар бұл жұмысқа қоғамдық институттарды тарту керектігін жеткізді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, дәл осы бірлестіктер қоғамға ой салып, әр елдің мәдениетімен таныстыруға мүмкіндік береді. Қазір енді сол түркі бауырластығының, түркі жұртының жаңа уақыты, ренессанс толып жатырған секілді. Бүткіл түркінің баласы бірігіп жатыр. Біздер Әзербайжан тарапымен бірігіп жаңа заманның қазақ поэзиясының антологиясын жасадық. Әзербайжан тілінде шықты және ол қазақ тілінде шықты. 29 тамыз әлемді қауымдастығы үшін айтулы күн. Халықаралық ядролық сынақтарға қарсы күні неміс сарапшылары Семей полигоны жабылған күнді еске алды. Орталық Азия елдер бойынша сарапшы Гюнтер Кнабуэнің пікірінше жаппай қырып жою қаруын таратпау үсінде Германия мен Қазақстанның мақсаты ортақ. Ал Семей сынақ алаңының жабылуы бейбітшілік пен қарусыздануының символына айналды дейді мамандар. Семей полигонын жабу Нұрсұлтан Назарбаев қабылдаған маңызды шешімдердің бірі. Президентті осы үшін де сыйлаймын. Қазақстан қазір әлемдік қауымдастық үшін осы тұрғыдан алып қарағанда өзгелерге жол көрсетуші мемлекет. Сондықтан бұл дерек сіздерге атомдық сынақтарға қарсы халықаралық бастамалар көтеруге мүмкіндік береді. Өкінішке орай көптеген саясаткерлер сөзден ары аса алмай отыр. Германия канцлері Ангела Меркель Африка елдеріне үш күндік сапармен келді. Ол Сенегал, Гана және Нигерия мемлекеттеріне ат басын тіремек. Меркель бұл елдердің басшыларымен заңсыз көші-қон мәселесін талқыламақ. Айтуынша, дағдарысты шешудің бірден бір жолы тұрақты экономика. Ірі неміс инвесторлары Меркельмен бірге келді. Өйткені Германия канцлері Африкамен келісім деп аталатын үлкен жиырмалықтың бастамасын іске асырмақ ойда. Айтеткен жүн, бұл бағдарлама жеке инвестицияларға қолайлы жағда жасауға арналған. Сенегал тәуелсіздікке қол жеткізгеннен бері біз бұл мемлекетпен тығыз серіктестік орнаттық. Енді жеке инвестицияны дамыту үшін бірлесе жұмыс атқаруымыз керек. Сенегал жас мемлекет. Жыл сайын еңбек нарығын 300 мың адаммен толысып отыр. Біздің мақсат олардың елден қоныс аударуын болдырмай, жұмыспен қамтамасыз ету. Құрама Штаттардың The Washington Examiner журналы Пентагонның F-35 жойғышы кемшілігін жасырған жарияды. Ресми дерекке сүйенсек, Ақыш қорғаныс министрлігі өкілдері 19 ақауын жөндемей келген. Нақтырақ айтқанда, ұшқыштың катапульттау жүйесімен бомба лақтыру координатына атысты қараған. Басылым редакторының айтуынша осылай Ақ үйдің қорғаныс министрлігі соғыс машинасы өндірісін кейінге шегергісі келмеген. Қазір сарапшылар жойғыштың мыңға жоқ кемшінсін тауып отыр. Айта кетсек, F-35 көп функционалды жойғыш, оны америкалық Lockheed Martin компаниясы 2001 жылдан бері шығарып келеді. Мұндай машинаның құны шамамен 100 миллион долларды құрайды. Грузияның Батуми қаласында сән аталығы өтті. Сән саласының басын қосқан шараға 200-ге жуық дизайнер қатысқан. Олардың арасында Қазақстаннан келгендер де бар. Аджария Fashion Week 2018 деп аталатын апталықта сәнгерлер ерекше киім топтамасымен халықты таң қалдырды. Адам көркі шүберек демекші Батумиде дүйім жұртты елең еткізген сән апталығы өтті. Талантты дизайнерлердің киім үлгісін тамашалауға жиналғандардың қарасы қалың. Жас мамандардың басын қосқан бұл жоба өз еңбектерін барша елге таныстыруға, әрі грузин сәнгерлерімен арадағы қатынасты нығайтуға зор мүмкіндік берді. Сән апталығы осымен 4-ші маусым өтуде. Шараға қатысқан 16 дизайнердің алтауы шетелдік кутюрье болса, 8-і Батумиден, ал қалғандары Кутаиси мен Тбилисиден келгендер. Биылғы жылы Жібек жолы елдерінен келгендер көп. Тақырып еркін болды. Мен әйел адамның хромосомасы атты топтамамды шығардым. Аджарияда сән апталығын ұйымдастырған кезде басты мақсат өңірдегі туризмнің дамуына септігін тигізу болды. Қазақстаннан келген дизайнерлердің жұмысы да жақсы әсер қалдырды. Әйел болмысына ерекше нәзіктік беретін киім үлгілері көптің көңілінен шыққан сыңайлы. Именно для Грузии. Грузинская коллекция. Топтама грузин әйелдеріне арналған. Өткен жылы
Аджар фэшн апталығына қатысқанда грузин әйелдерінің киіміне аса назар аударған едім. Сондықтан болар бил таңдауымыз қара түске түсті. Топтама женгіл матадан тігілген соң өзіндік әсемдік беріп тұр. Жаңа үлгіде грек стилімен қазақтың ұлттық нақшы да байқалады. Мне больше нравится неделя мода тем, что осы жолы көрсетілген жаңа топтама басқаларына қарағанда ерекше ұнады. Көптеген дарынды мамандар өз өнерлерімен көзге түсті. Биыл Қазақстаннан дизайнерлердің үлгілерін көрсететін модельдер де келді. Аджар Fashion Week-те өткен көрсетілім жұрттың қызығушылығын тудырды. Тіпті коллекциялар сатылымға шығып үлгерген. Ал келесі сән апталығы қазан айының ортасында Тбилиси қаласында өтеді. Арайлым Жақсылық қызы Татья Джанибегашвили, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия, Батуми. Қазақстанның Бельгиядағы елшілігінде ядролық сынақ құрбандарын еске алу шарасы өтті. Жиын 1 минуттық үнсіздікпен басталды. Атом жобасының құрметті елшісі Карпе Күйковтың ұсынысы бойынша акция жергілікті уақытпен сағат 11:05-ке арнай қойылды. Себебі дәл осы уақытта сағат тілі ви әрпін көрсетеді. Ол дегеніміз ағылшын тілінде victory – жеңіс деген мағынаны береді екен. Еске алу шарасына қазақстандық дипломаттар, еуропалық сарапшылар мен журналистер қатысты. Мемлекет аумағында көптеген адам ядролық сынақтың зардабын көрді. Олардың саны миллионнан асатынын бүгін Бельгиядағы Қазақстан елшісі Айгүл Құспаннан естідік. Бұл өте ауқымды залал. Біз Қазақстанның бастамаларын қолдаймыз. Әлемді ядролық қарумен сынақтардан азат ету қажет. Ертіс өңірінде қала аудан әкімдері енді бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен тығыз байланыс орнатады. Кезекті шара шенеуніктерді осындай шешімге бастады. Жиынға жергілікті сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес және мемлекеттік қызмет департаментінің мамандары мұрындық болды. Еркін форматта өткен семинарға 10 аудан және 3 қала әкімі қатысып, 4-ші билік өкілдерінің пікіріне құлақ асты. Өзекті мәселелердің қатарында тілшілерді шынайы ақпаратпен қамту, бұқаралық коммуникация құралдары мен технологияларын қолдану сияқты тақырыптар бар. Сонымен қатар мемлекеттік ведомстволардың ресми сайттарының жұмысы көңіл көншітпейді. Бұл проблема да кеңінен талқыланып, ескерту жасалды. Айта кетейік, бүгінде облыста түрлі деңгейдегі 117 электронды және мерзімді бұқаралық ақпарат құралы хабар таратады. Тілшілер қауымының ақпараттық сұранысын өтеу мақсатында әр облыстық мекемеде жауапты маман бар. Десе де, олқылықтар жетерлік. Олардың орын толтыру мақсатында мұндай шаралар жалғасын таба бермек. Еліміздегі болып жатқан, істеліп жатқан, үкіметтің жіберіп жатқан бағдарламаларын әр адамға жеткізу өте маңызды. Сондықтан ақпарат құралдарын толығынан біз қамтуымыз керек. Сондықтан бүгінгі семинарда келіп сіздерден бір қандай болашақта жетістіктер бар екен, халыққа жеткізетін қандай технологиялар бар екен, қандай өзгерістер бар, соның барлығын қолданамыз деп ойлаймыз. 15 қыркүйекте Алматыда жаңа халықаралық кинофестиваль шымылдығын түреді. Қала әкімдігінің бастамасымен алғаш рет ұйымдастырылып отырған Алматы Film Festival режиссер Сергей Дворцовойдың «Айка» фильмімен ашылады. Айта кетейік, Канн кинофестивалінде қазақстандық актриса Самал Исламова осы кинотуындысындағы үздік әйел рөлі үшін марапатталған болатын. Бұл кинофестивальдің мақсаты Қазақстан киноиндустриясына халықаралық жобаларды тартып, Алматының мәртебесін әлемге таныту дейді ұйымдастырушылар. Негізгі байқауға 10 фильм қатысады. Олар үздік режиссер, үздік актер, үздік актриса аталымдары бойынша марапатталады. Конкурстан тыс 21 фильм көрермендер назарына ұсынылмақ. Үздіктерді отандық және шетелдік киномамандардан құрылған қазылар алқасы сарапқа салады. Сонымен қатар халықаралық кинофестиваль барысында тұлпар ұлттық сыйлығы табысталады. Айта кетейік, кинофестиваль аясында көрсетілетін киноларды алматылық көрермендер тегін тамашалай алады. Біз халықаралық жоба арқылы шетелдік әріптестерімізді Алматы мен Алматы облысы аумағында бірлесіп кино түсіруге тартқымыз келеді. Бұл бірінші кезекте жекеменшік киноға үлкен қолдау болар еді. Сондай халықаралық деңгейге шығуға, отандық киноиндустрияны дамытуға үлкен мүмкіндік. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.